Жаңалықтардан құтырған иттің бір әйел кісіге шабуылдағанын айтып жатады. Ол әйелге медициналық көмек көрсетілген, бірақ қазіргі жағдайы белгісіз. Әлгі ит өз иесін де өлтіріп тастаған. Шамалыдан соң әйел оянған, бірақ әртүрлі симптомдармен қиналып жатыр деген хабарлама келеді. Яғни сол күні 35 жастағы кісі көшедегі адамдарға өзінен өзі шабуыл жасаған. Ал Хидео болса сол әріптестерінің қасында Мангоның суретін салып отырады. Хидео жұмысы біткен соң үйіне қайтады. Кешкі ас ішіп отқанда қасында қызы қандай еркектермен бірге тұрмау керек туралы видео көріп отырады. Хидео сол кезде видеода өзінің бойында қасиеттерді айтып жатқанын байқайды. Түн ортасында ол мангосын салып болып шкафтан мылтық алып айнаға қарап көздеп тұрады. Ал қасында қыз тұрып, осы мылтықты сатып жіберші, көп уақытыңды осыған жұмсайсың деп айтады. Ал Хидео жақында бәрі жақсы болады деп ақталады. Таңертең ол мангосын алып баспаханаға келеді. Баспагерге оның мангосы ұнамайды. Ол Хидеоға келесі аптада қайтадан дұрыстап алып кел дейді. Хидеоның қызы мұны естігенде қатты ашуланып, онымен айырылысуға шешім қабылдайды және оны үйден қуып жібереді. Келесі күні жаман жаңалықпен басталады. Елде карантин режимі. Бір түнде вирустан 4 адам қайтыс болыпты. Вирус қан мен сілекей арқылы тарайды екен. Коллегаларының бірі өзін нашар сезініп сыртқа шығып кетеді. Сырттан тағы бір коллегасы келеді. Ол да өзін нашар сезініп тұр. Бір кезде коллегасының көзі қарауытып кетеді. Оны ешкім байқамайды. Кешке қарай Хидеоға қызы звондайды. Ол балконға шығып сөйлеседі. Ол аспаннан бірнеше вертолеттің ұшып бара жатқанын көреді. Оның қызы кешірім сұрап, оны жақсы көретінін айтады. Таңертең Хидео үйіне барады. Ол есікті қағып айқайласа да, есікті ешкім ашпайды. Хидео тесіктен қарап қыздың ұйықтап жатқанын байқайды. Бір кезде ол өзіне өзі тұрып жерге құлайды. Одан кейін ыңғайсыз қимылдар жасайды. Ол есікке жақындайды да есікті итеріп Хидеоға атылады. Хидео оны үйге қарай итеріп жатқанда қыз есікті тістеп, тістері түсіп қалады. Хидео оны көріп шок болып қалады. Қыз оны үйге кіргізіп диванға қарай лақтырып жібереді де қолынан тістеп жатады. Тістері түсіп қалғандықтан қатты зақымдамайды. Хидео оны итеріп қалған кезде қыздың басы байқамай артында ұшы шығып тұрған кубикке кіріп кетеді. Жігіт шошып үйден кетіп қалады. Жолда ол жарақаттанған қызды көреді, ал аспаннан көптеген самолеттарды көреді. Ол офиске келгенде телевизордың қасында тұрған коллегасын байқайды. Жігіт оны шақырғанда ол бері қарап қалса, қолында қанға былғанған дубинкасы бар. Хидео өліп жатқан коллегасын көреді. Екінші коллегасы келе жатқанда оның да басынан дубинкамен ұрады. Ол Хидеоға зомбилерді өлтірудің жалғыз жолы олардың миларын жою, және кімді тістесе ол жақын арада зомбиге айналады дейді. Сөйтіп жатқанда зомбиге айналып кеткен коллегасы оны артынан тістеп, ол зомбиге айналып кетпес үшін өз-өзін өлтіріп тастайды. Хидео қашып кетеді. Көшеде адамдарға зомбилар шабуылдап жатады, бірақ ешкім ештеңе түсінбей жатады. Ол полициядан көмек сұрайды. Сөйтсе ол да зомбиге айналып кеткен. Хидео қашып келе жатқан талпа адамның ар жағынан өртеніп жатқан ғимаратты көреді. Өзі де қашып ұйықтап жатқан таксистке келіп, есігін қағып жатады. Есігі ашылмайды. Сәлден кейін костюм киген бір жігіт келіп, есігін оңай ашып алады. Олармен бірге тағы бір белгісіз қыз таксиге отырып алады. Жолда костюмдегі жігіт жеңін ашып жатқанда Хидео оның қолында қанды байқайды. Ол жігіт бір кезде зомбиге айнала бастайды. Ол таксисттен салфетка сұрап, таксист салфетка беріп жатқан кезде қолын тістеп алады да Хидеоға атылады. Жүргізуші зомби тұрған жақтың есігін ашып жібереді. Хидео оны итеріп жібереді. Зомби оның аяғына жабысып алады. Белгісіз қыз оған көмектеспек болып есікпен ұрады да зомбиден құтылады. Сөйтіп жатқанда таксист зомбиге айналып оларға шабуылдайды. Машина сонда да жүріп келе жатыр. Хидео машинаны тоқтата алмайтынын сезіп, қыз екеуі ремені тағып алады. Машина жолда аударылып, қыз екеуі еш жері зақымданбай аман қалады. Хидео мен Хироми жолда отырып вирустан қалай сақтану керектігін интернеттен қарап отырады. Телефондары өшіп қалады, бірақ Фуджи тауына вирустың әлі бармағанын интернеттен біліп үлгереді. Екеуі жолда тоқтап тамақтанып алады. Кеш батқанша олар әңгімелесіп қалады. Таң ата Хидео қыздың мойнынан қызарып тұрғанын байқап қалады да мылтығын алып оған көздеп тұрады. Қыз мойындайды, бірақ одан кейін біраз уақыт өтсе де ештеңе байқалмағанын айтады. Олар әрі қарай жүріп, Хироми өзін нашар сезініп, Хидеоға мені қалдырып кет деп айтады. Хидео қыздың бір көзі қарауытып кеткенін байқайды. Ол қыздан кешірім сұрап қашып кетеді. Жолдан бір кісіні кездестіреді. Ол кісінің зомби екенін байқамай қасына тым жақындап кетеді.
Ол Хидеоға шабуылдап жатқанда әлгі қыз құтқарып қалады. Хидео оның зиян тигізбейтінін білген соң өзімен бірге ертіп жүремін деп шешеді. Жолда ол тележка кездестіріп қызды соған отырғызып алады. Сол жол арқылы ол сауда орталығына келеді. Онда ешкім аман қалмаған секілді. Ол магазинге кіріп өзіне куртка қарап жатқан кезде сатушы зомби оған шабуыл жасайды. Оны белгісіз бір қыз құтқарып қалады. Артынан оның достары келеді. Хидео Хиромидің зомби екенін білдірмес үшін бір көзін байлап қояды. Группа басқа жердегі тірі адамдардың базасына барамыз деп шешеді. Қуаныштарына орай олар аман-есен жетеді. Ол жердегі адамдар шатырда тұрады екен. Хидео бір кісінің қолынан Rolex сағаттарын байқап қалып, сондай сағатты армандағанын айтады. Ол кісі Хидеоға бір коробка Rolex сағатын әкеп береді. Келесі күні Хидео алыстан жүгіріп келіп, секіріп баспен құлаған зомбиге қарап тұрады. Хидеоның қасында бір кісі келіп, ол зомби бұрын жеңіл атлетикамен айналысқан деп айтады. Бәрі жиналып, олар Хидеоға азық-түлік магазин туралы баяндап береді. Онда жарты жылға жететін тамақ бар екен. Тірі қалғандарды бастап жүрген кісі Хидеодан мылтығын беруін сұрайды. Ол бергісі келмейді. Сонда әлгі жігіт сенің қасыңдағы қызды қамауға аламыз дейді. Хидео сыртқа жүгіреді де Хиромиді қамауға алғалы жатқан жігіттерге қаруын тақап тұрады. Хидеоның атуға дәті бармайтынын біліп, әлгі кісі Хиромиді басынан арбалетпен атады. Хироми жерге құлап түседі. Ал Хидеоны жігіттер жабылып теуіп тастайды. Жігіттердің біреуі оның қаруын тартып алып, әлгі көшті бастап жүрген лидерге тақайды. Қалған жігіттер де соған қосылады. Хидеоға магазинде көмектескен қыз келіп, Хиромиді әлі тірі деп жүрегі соғып тұр деп айтады. Сәлден соң тірі қалғандардың жаңа лидері дайындалып, қалғандарға мотивация беріп, азық-түлік алуға шығады. Кришада қалған адамдар зомбилардың назарын аударып жатқанда, жігіттер азық-түлікке шығып кетеді. Ешқандай қиындықсыз олар жерасты қоймаға жетеді. Сол кезде біреу күтпеген жерден жарықты жағып жібереді. Соны пайдаланып, олар азық-түлік тұрған жерді тауып алады. Осы сәтте біреу камерамен оларды қарап тұрады. Азық-түліктерді жинап жатқанда музыка қосылып кетеді де, зомби келіп бір жігітті тістеп алады. Басқалары оны атып жібереді. Қарудың даусынан басқа зомбилер келе жатады. Хидео бір өзі бөлініп кетіп қалады. Сөйтсе музыканы қосып зомбилардың назарын аударған әлгі бұрынғы көш бастаған лидерлері екен. Хидео шкафқа тығылып қалады. Әлгі бұрын жеңіл атлетші болған зомби музыка даусымен жоғары секіріп кришаға түседі. Ол кришадан адамдарды көріп өлтіріп тастайды. Хидео шкафта тұрғанда жерден рацияны көреді. Рациядан әлгі кришадағы адамдар бізде зомби жүр деп айқайлайды. Кришада тек қана 2 адам тірі қалғандары зомбиге айналып кетеді. Хидео шкафтан шыға бергенде оған зомби шабуылдайды. Хидео одан құтылып тістеп алған қолын қараса, қолын сағатпен орап тастаған екен. Әлгі қыз Хиромиді арқылап төмен түсіп жерасты қоймаға барғанда алдынан бұрынғы лидерлер кездестіреді. Ол 2-ші этажда машина бар деп айтады да Хиромиді тастап кет дейді. Әлгі қыз оның қолынан қан ағып жатқанын көріп, не болғанын түсінеді. Бұрынғы лидер зомбиға айналып 2 саусағын көзіне тақап тұрады да қыздарға шабуылдамақшы болғанда Хидео келіп оны атып жібереді. Одан соң олар жаңа лидермен шалды кездестіріп, қашып келе жатқанда зомбилар қоршап алады. Хидео оларды атып, соңында 3-еуі аман қалады. Сөйтсе әлгі жеңіл атлетші зомби тірі екен. Хидео бір оқ табады да оны атады, бірақ ол өлмейді. Сөйтіп тағы шабуылдамақшы болғанда қаруының кері жағымен бейсболка битасымен ұрғандай ұрады. Олар машинаға жетіп қашып үлгереді. Әлгі қыз музыканы қосып, Хидео терең демалып ұйқыға кетеді. Достар, осы секілді қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде кездескенше.